Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі өтілетін тақырып алгоритм құру. Бұл сабақ өткен сабақтың жалғасы болып есептеледі. Өткен сабақта біздер есептің шығаруының кезеңдерін қарастырған едік. Үшінші кезең ол алгоритм құру еді. Міне бүгінгі сабақ соған тиісті. Яғни бұл жерде алгоритм құруды қарастырамыз. Сонымен қатар есептердің моделін құруды да бір қарап шығамыз. Алгоритм құрастыруды және псевдокод жазуды. Жалпы, егер де біз программа жазуды білетін болсақ, алгоритм құру не үшін қажет деген сұрақ туындауы мүмкін. Енді барлық IT компанияларында тапсырма берілген кезде ол тапсырманы программистер ол программасын жазады, бірақ та олардың жазған нәрселерін басқа бөлім адамдары түсіне алмайды. Яғни қаржыландыру бөлімі болады, әкімшіліктер болады, соларға түсіндіру үшін істелген жұмысты олар бір ортақ барлық түсінетіндей нәрсеге алып келу керек. Яғни осы нәрсе ол алгоритм құру болып есептеледі. Яғни алгоритм жазып беру керек болады. Себебі басқа бөлім адамдары, әкімшілік болсын, олар бағдарлама тілін білмеуі де мүмкін. Сондықтан ортақ нәрсе ол алгоритм тілінде жазылады. Барлықтарына түсінікті болу үшін. Енді алгоритм құрудың да екі түрі бар. Біреуі блок сызба түрінде жазуға болады, екіншісі псевдокод түрінде. Блок сызба дегенде біз 7 сыныпта да қарастырамыз, жалпы 8 сыныпта да көргенбіз соны блок сызба түрін. Ал псевдокод деген ол жалпы табиғи тілге ұқсас. Сондықтан алгоритм қарапайым мәтін ретінде жазылады. Псевдокодты кейбір формалды құрылымдар және математикалық символика қолданылады. Мұның барлығы алгоритм жазбасын жалпы қабылданған математикалық жазбаға жақындатады. Енді мына нәрсені біз бұрындары көрген едік. Блок сызбада басы немесе соңы мынандай түрде эллипс түрінде жазылады. Іс-әрекет төрт бұрышта. Бұл жерде егерде айнымалыға бір сан меншіктеу керек болса, немесе формулалар жазатын болса, көбейту, қосу бәрі операциялар осындайдың ішінде орындалады. Яғни логикалық пішін, яғни шарт пішіні бұл жерде тексеріледі. Мысалы, тексеріп жатқан санымыз бір нәрседен үлкен бе кіші ме дегенде, яғни циклды да осы арқылы жасауға болады. Кейін шығару немесе енгізу фигурасы осындай болады. Яғни бұл жерде санды қолданушы енгізетін болса осы фигурамен жазылады. Ең соңында экранға шығару болса, шығару керек болса, ол кезде де осыны қолданамыз. Енді алдын бізге осы мысал берілген еді. Біз осы мысалда бірінші кезеңін жасап көрген едік. Яғни бұл жерде мына берілген функцияның тапсырманың қойылымы жазып қойып есептің қойылымы кезеңінде осылай атын беріп сипаттамасын нені енгіземіз және нені шығарамыз деген. Енді осы есепке дәл осы есепке алгоритм жазып көрейік. Алгоритм блок сызбасы біз таныспыз бұнымен. Басы кейін алғашқы берілетін мәндер айнымалыға. Мына жерде алғашқыда міне а минус екі, h 0,2, b 1 деп бергенбіз. Міне мына жерде де төрт бұрыштың ішінде мәнді беріп жатырмыз.
Sonsun mı sikl arkalı yesektir. Mücerde şartlar mı tekseri yapmış sonuna varıp ayaklar. Dəl sonu pseudokod türünde yazsak var. Bu yani bana aytkanday tabi etli yoksuz. Yani bu özümüzün tilinden jaza beribiz. Özüm tüşünbeli ol. Bası dep jalpy tilden jaza salgan. И алгачкыдагы айнымалыгы мән берген циклдын баасы деп жазган бул жерге. Мынанын циклдын баасы алгачкы мәндерин берген нени караштырып жатканда шартты текшерген шартта мисалы x нөлден киши болсо деп мына жерде жазган егер деп онда x нөлден киши болсо яғни я болса онда мына жагы істейді әйтпесе деген жоқ деген жағы істеп кіретін соңы егердің соңы мына жерде аяқталды цикл сосын шығару игрек циклдың соңына барады сөйтіп соңы деп аяқталады осылай псевдокод түрінде жазуға болады кейін екінші мысалды да көрген едік екінші мысалда мына тапсырма берілген бір жасушаға амеба әрбір 3 сағатта 2 жасушаға бөлінеді және сағаттар берілген оны есептің қойылымы кезеңі бойынша мынандай қылып жазып шықтық яғни бұл жерде сипат атын бердік сипаттамасын енгізу және шығару нені шығару керек екен сосын енді бүгінгі кезең алгоритм құру кезеңі болатын бұл жерде енді псевдокодпен мынандай түрде жазылады блок сызбада яғни бізге өзімізге таныс блок сызбада былай жазылады яғни бағасы алғашқы мән берілеміз мына жерде қарайық 3 сағат алғашқыда 3 болып тұр сондықтан каунт 1 бірден бастап санаған ай 24-ке дейін 24-тің өзі кіреді міне 24-ке кіреді сөйтіп көбейтіп жатады 2-ге себебі 3 көбейту 2 6 мына жерде каунт 2-ге өткен және 3 қосып жатқан екен әр неге әр қадамда 3 қосып жатыр міне қосып жатыр бәрін енді дәл осыны псевдокод түрінде жазуға да болатын еді псевдокодта жалпы адам тілінде яғни ай 3-ке деп жаза салған каунт 1 цикл басы шарты дәл осыны псевдокод түрінде жазған жарайды енді қайсы бірінде жазған дұрысырақ деген сұрақ туындауы мүмкін сіздерде псевдокодтың кемшілік жері ол адам тілінде жазылғасын адамдар өзінің ойын жазады әр адам өзінің қолданып жүрген күнделікті мәтін тіркестер қолдануы мүмкін оны басқа адам түсіне бермеуі мүмкін мысалы бір компанияда халықаралық компанияларда әртүрлі елдің адамдары азаматтар істеуі мүмкін әрқайсысының ойлау басқаша болады мысалы ағылшын тілінде жазғанның өзінде де әркім әртүрлі ойлап өзінің ойын түсіруі мүмкін сондықтан басқа адам түсіне бермеуі мүмкін яғни ол бір кемшілігі екінші кемшілігі егер де проект өте үлкен болған кезде көбіне сондай болады көбіне проектіміз үлкен болады проект үлкен болған кезде псевдокодты жазған кезде ол жалпы түсініксіз болып қалады себебі барлығы мәтін болып кеткен кезде қайықтан кіріп басы қайық ақыры қайық табу қиын яғни бұл жерде мынау сияқты стрелкалар мынандай істетілмегендіктен мына мысалы ең соңындағы цикл ең бастағы циклға байланысты екенін мысалы мына жерде білдіру өте қиынға тудырады басы қайда соңы қайда егер де мынау 10 беттей мәтін болатын болса 10-шы беттегі цикл 1-ші беттегі циклға байланысты болатын болса оны айту қиын мына жерде ол кезде мәтінмен қайтадан жазу керек мәтінмен жазу керек яғни 10-шы беттегі цикл ол бірінші бетпенен тұтас деп айтып кету керек
Onda қайтадан бірінші бетке қайтады, содан кейін шатасып кетеді. Оқырман, оны оқып жатқан оқырман шатасып кетеді. Ал мына жерде жалпы стрелкамен көрсетіп қойғандықтан ондай көзге жағымды әрі түсінікті болады. Осы екінші кемшілік болып есептеледі. Ал блок сызбада ешқандай бір мәтін істетілмегендіктен кейін бұл жерде тек суреттер болғандықтан және ортақ түсінік бар. Мысалы овальный болған кезде ол не үшін керек, оны бәрі ортақ түсінікке қарап біліп алады. Ол бас екен. Төрт бұрыш не үшін қолданылады, оны ортақ түсінікке қарап ол жерде меншіктеу немесе формула жазу керек екенін біліп алады. Ромб не үшін керек екенін оны да қарап бәрін түсінікті, нақты келісілген бір түсінік бар бұл жерде. Сондықтан бұл блок сызба түрі көбінесе осы түрі істетіледі. Кітаптарыңызда мынандай тапсырмалар берілген. Бірінші тапсырма сынып жұмысы блок сызба көмегімен есептің псевдокодын жазыңдар деген. Яғни мынаны берілген осыны псевдокод түрінде жазу керек. Сіздер қазір паузаға басып осыны өздеріңіз істеп көріңдер. Сосын мен істеп көрсетем, сонымен салыстырасыңдар. Паузаға басыңыздар, өздеріңіз істеп көріңіздер. Жарайды, істеп болған болсаңыздар, енді мен сіздерге істеп көрсетейін, сонымен салыстырып көресіңдер. Так. Paint. Painting. I'm going to put more. Yeah, I'm going to leave it here. Pause. I'm going to leave it again. Алгоритмнің аты. Так, былай жазамыз. Осында. Сосын. Нақты сандар I мен S берілген. I мен S саны берілген. Сосын алғашқы мән береміз. Мен жерде алғашқы мән 0 менен 2 берілген. Алғашқы мән S-ге 0. Паскаль тілінде осылай жазушы еді. Мына жерде де көбіне псевдокодты осындай түрмен жазылады. Меншіктеуді осындай түрде жазылады. I 2 сосын цикл цикл басы цикл басы
Ay kişi nimesi tiyen jirmağa. Ne? Jirmağa. Ay kişi nimesi tiyen jirmağa dep oydu. Sonra son. Es. Es kosu ay. Es. Kosu ay sosun ay kosu yakı ay kim ay kim kim diye bundan da yazılır. Pascal filmde kusos Pascal filmde de olsun men çıktı yukarıda olsun da ikon diye yazılır. Sosun Bolt sonu. Sıkıl sonu. Sıkıl sonu. Çıkarım. Es çıkarımız. Ne? Olsun diye unuttum. Olsun diye unuttum. Sizler de olsun diye sağlam bulsanızdır. Onda. Dursun. Егер де мына жерде екі точканы жасамай бірден тең деп жазсаңыздар ол да дұрыс көзге түседі себебі әркім өзінің ойын жазу керек бұл жерде нақты бір жүйе жоқ псевдокодтардың теңді былай қолдануы да мүмкін паскалды қолданып жүргендер біреулер басқа тілде қолданып жүргендер мынандай қылып жазуы да мүмкін екеуі де дұрыс болып есептеледі және мынандай әзір деген жазу да қажет емес Енді сіздер сұрауы мүмкінсіңдер. Мынандай қылып жазуды қайдан біліп білдіңіз? Неге? Неге осылай жаза салдыңыз? Деуі мүмкінсіз. Өйткені сіздерде келесі тапсырмада мына жерде жазылған екінші тапсырмада берілген псевдокод бойынша есептің шартын құрастыр программасын компьютерде тексеріңдер деген. Яғни мынандай берілген екен. Мен де соған ұқсатып жаздым. Мына жерде ал деген қолданған алгоритм қосынды нақты соған ұқсас есепті берген мынаған ұқсас есепті берген мен соны тек ауыстыра салдым псевдокод яғни егер бұл болмағанда мен өзім тілімде жаза салуым мүмкін еді яғни мына жерде деп жаза салуым мүмкін мына жерде тіпті басқаша берілген псевдокод яғни бағана айтқандай бір нақты ортақ бір келісілген бір не жоқ мәтін жоқ бұл жерде әркім өзінің ойын жаза береді біреулер шартты тексеру деп толық атымен айтады циклдың басы деп толық айтуы мүмкін және тең дегендерді міне екі точка қоймағанда бірден тең деген ай ал мына жақта мынандай тең жазып қойды екі точканы қолданып жазып қойыпты яғни әркім өзінің ойын жаза береді бағана сіздерге айтқанымдай әркім өзінің ойын жазғандықтан оны жалпы бір нақты ортақ келісім болмағандықтан кейбір бағдарламашылар немесе басқа адамдар оны түсіне бермей қалады сондықтан бұған қарағанда псевдокодқа қарағанда блок сызбамен жасау ол түсініктірек болып есептеледі сондықтан көбіне компанияларда IT компанияларда блок сызбамен сызуды талап етеді сіздерге
берілген проекттің блок сызбасын сызу міндетті түрде болады. Псевдокод деген істетіле бермейді. Псевдокод онда қай, не үшін керек деген сұрақ туындауы мүмкін сізде. Псевдокод егер де бір бағдарламасы мен екінші бағдарламасы арасында бір өзінің ойын жеткізу керек болса, олар блок сызбаны сызып отыруға ерінеді, оны ұзын шұбай қылып оны сызып отыруға ерінгендіктен қысқаша мынандай псевдокодын жаза салады. Оны екінші программист программамен шұғылданып жүргендіктен ол ойын, оның ойын түсіне салады, сөйтіп соған қарап істей салады. Ал жалпы бірақ барлық адамдар оны түсіне бермейді, жалпы басқа бөлімдер ол бөлім адамдар оны түсінбеуі мүмкін. Бірақ сондықтан блок сызбада жазылған кезде оны барлығы түсінеді. Жарайды, мен өз ойымды сізге жеткізе алдым деп ойлаймын. Енді екінші тапсырмасын істеп көрейік. Берілген псевдокод бойынша есептің шартын құрастырып, программасын компьютерде тексеріңдер. Яғни мынау берілген, осының программасын жазу керек. Қазір сіздер паузаға басып, өздеріңіз істеп көріңдер. Сосын мен сіздерге істеп көрсетемін. Істеп болған болсаңыздар, енді мен сіздерге істеп көрсетейін осыны қалай болатынын. Так, алғашқы қосынды нақты AS, яғни екі айнымалы берілген AMS. Бірінші менен C++ үстегі күнделікті әдеттегі библиотеканы шақырамыз. Include IO stream. Не. Осы жерден бастаймыз. A мына S-ті жариялаймыз. Нақты деп қойыпты. Нақты дегеніміз ол double болады. C++ ол double. A мен S. Және бұған алғашқыда сан берген. S 0-ге тең, A 1-ге тең. Біз де солай жасаймыз. S 0-ге тең. A 1-ге тең. Цикл бастамасы. Цикл дегенде әртүрлі цикл бар, солардың бірі while цикл. Цикл бастамасы while дедім, мен басқасын алсам да болады. A 10-нан кіші немесе тең. A кіші немесе тең 10-ға. Сосын скобканы ашайын. Не үшін скобканы аштым, себебі цикл соңы деген де бар. Цикл соңы деген бізде мынау. Мына фигурный скобка цикл соңы. А 10-нан кіші, S тең, S қосу A. Яғни дәл не берілген болса, соны жазамын. Ешқандай қиындық тудырмайды бұл жерде. Егер бізге дайындап біреу осылай алгоритм жазып берген болса, программа жазу мүлдем қиындыққа тудырмайды. Осына сен тек жаза саласың тікелей. S тең S қосу A деп қойды. Мен де соны жазғам. Оп оңай болып тұрады программа жазу. Одан соң A тең A қосу 1 деген. Мен де дәл соны жаза саламын. A тең A қосу 1. Болды. Цикл соңы, одан кейін шығару S деген. Цикл соңынан кейін, яғни мынадан кейін. Мынадан кейін мына жерге шығару S. Шығару деген C++-ті C алып болады. C алып S шығарамыз экранға. Сонымен болды, соңы деген мынау. Мына соңы. Бұл тексеріп көреміз. Сетіп. 22-ші. 55 екен яғни. A 1-ден бастап 10-ға дейін соларды қосып шықсаңыздар, ол 55-ке тең болады екен.
Olsun suyu gibi bisikletim bu bakayım. Kosprik. Şimdi ben de sondayım ekin. Kosprik tek seri için. Sizlere de küçük tuğlak nokta. 2, 3, 4, 5, 2'nin kosinusu 1 minus 10'nin kosinusu neşe keten? 11 keten. 2'nin kosinusu 9 min. 9 min 2'nin kosinusu. 11 keten. Anakı da 11 keten. Anakı da 11 keten. Anakı da 11 keten. Neşe u var sondaydan? Neşe sızık var? 1, 2, 3, 4, 5 sızık var. Yani 5 kubitu 11 ten buladı. 55 dursa eken. Programdan dursa şarap dur. Так, келесі үй тапсыма. Жарайды. Мына жерде айтып өтетін нәрсем, байқаған болсаңыздар, есепті тікелей шығаруға қарағанда бізге алгоритм берілген болса, өте оңайға соғады есеп программасын жазу. Ал егер де алгоритм берілмеген болса, бізге есеп беріп, соң программасын жаз десе, онда бізге көбірек уақыт кететін еді. Яғни бұл жерде жұмыс өте қысқарып жатыр. Алгоритмнің көмегімен бізге жұмыс программасын жазу өте оңай. Енді мына үйге тапсырманы алгоритмін есептеп құрастырыңдар деген. Сіздер алгоритмін есептеп құрастырасыңдар, ал мен сіздерге программасын жазып көрсетейін. Жарайт бастағы нәрсе қайтадан жазып отырмау үшін мына жерге дейін көшіре салайын тіпті. Енді бізде дайын алгоритм жоқ болғандықтан біз өзіміз енді есепті құрастырып отырамыз. Оған егер алгоритм болғанда жылдам істеп тастайтын едік, енді алгоритм жоқ болғандықтан сәл көбірек уақыт кетеді. Бұл жерде қандай айнымалдар берілген? Бірінші қарайтын нәрсеміз n деген айнымал жариялаймыз. N сосын p деген айнымал керек. P деген айнымал. Сосын және айнымалдар бере-бере болады. Мына бір скобканың ішін, қауыстың ішін бір айнымал қылсақ болады. Сол қауыстың ішіндегі сан мынау артып жатады. Оны s деп берейік. Енді бізге n-ді енгізу керек болатын, себебі n тұрақты сан болу керек. Шексіз болса болмайды ол. Біз есепте алмай аламыз. Яғни енді қолданушы енгізсін. Қолданушыдан енді сұраймыз енгізуін. Сосын цикл жазам. Int i тең
Ay degenim, ay degen sanım, o mağanın astımdan. Bir kvadrat, iki kvadrat deyip etken, osuna ay deyip birem. Sonunda sol artıp jatat. Birge artıp jatat. Ay deyip birik. Ay birden bastağın. Mine baykan son birden bastağın. Sonunda men de mene birde jazdım. Ay ten bir. Ay en gadin. Mine baykan son en deyip koydu sonuksu. Sonunda men de en de jazdım. Jene ten de jazdım. Себебі n-нің өзі мына есептің ішіне кіріп жатыр, есептеліп жатыр яғни. Сондықтан тең деп қоямын мына жерге. Сөйтіп бірге артады. Бірге арту деген мынандай, i плюс плюс деген әр қадамды бірге артып жатады. Сосын енді формуланы жазам. Менде жаңа айтқанымдай мына бір скобканы мен S деп алам. S не жегеден? S тең жағы есеп. Бір, міне, бір қосу, бір бөлу, айдың квадраты деп жазам. Бір қосу, бір бөлу, айдың квадраты. Квадрат деген, сеплюсті пау деген. Ay немесе бүйтіп жасап та болады. Ай көбейтілген ай. Пауды қолданып отырмай ақ айды өзі өзіне көбейтесіз. Соның өзі квадрат болып есептеледі. Да, әйтпесе пауды қолдану керек болса, сізге пауды қолдану қажет болса, яғни квадратты нақты өзінің атымен қолдану керек. Квадрат дегеніміз пау деген. Осылай жазамыз. S жаздық. Енді P-ға соны теңестіру керекпіз. Сөйтіп көбейтіп жату керек. S-ті әр қадамды көбейтіп жату керекпіз. Яғни P тең P көбейтілген S. P'miz алғашқыда бірге тең болсын. Себебі 0 деп қойсақ, 0-ге кез келген санды көбейтсек 0 болып қалады. Сондықтан алғашқыда P бірге тең болсын. Сонда S-ті көбейтіп жатамыз. Міне. Мынаның өзі S, көбейту екінші S, көбейту және мына жерде n-ға байланысты n 2 десек, онда мына 2-ін ғана көбейтіп шығарып беру керек. Міне, жалпы болды. Экранға шығару керек нәтижені. Экранға шығару ол C out P. Тексеріп көреміз. Мына жерде N кіші N-ді жазып жіберген, үлкен N-ді жазу керек еді. Мына жерде пауды танымай жатыр. Паудың кітапханасы керек болады. Библиотекасын шақыру керек. Паудың CMS деген оның библиотекасы. Міне, істеді. 2 деген сан беріп көрейін. N 2-ге тең болсын. Онда 2,5 шығу керек екен. Тексеріп көрейік. Шынымен де сондай шыға ма екен. Мысалы N 2 болған кезде n2 болған кезде. Яғни мына 2-ін шығару керекпіз. n2 болған кезде 1 қосу, 1 бөлу, 1-дің квадраты деген ол 2-ге тең. 2-ге тең. Сосын 1 қосу, 1 бөлу 2. Алғашқыда маған S тең бір қосу, бірінші қадамда бір қосу бірге тең, ол тең болады 2-ге.
Ол бірінші қадамда. Екінші қадамда. S-тен бір қосу бір бөлу екінің квадраты. Жеті екінің квадраты ол төрт кетен. Төрт ол тең болады. Бір бүтін 25-ге. Екі көбейтілген 1,25. Нешеге тең болады? 2 көбейтілген 1,25. Міне, 2,5-ға тең болады. 2,5-ға тең болып тұр. Дұрыс шықты. Яғни мына есебіміз дұрыс шықты. Демек, программамыз дұрыс. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сіздер мына үйге тапсырманың алгоритмдерін сызып көресіңдер және программасын жазып менікімен тексеріп көресіңдер. Мысалы, қош сау болыңыздар.